сондай ақ үкімет отырысында білім беруді дамытудың алдағы төрт жылға арналған тұжырымдамасы бекіді енді шағын жинақтық мектептерде қосымша онлайн білім беру тәсілі енгізіледі қала мен ауыл мектептері арасындағы білім саласындағы алшақтықты жою үшін министрлік осындай бастаманы қолға алмақ әуелі балабақша бағдарламасы түгел өзгереді Балаларда ерте дамытудың жаңа моделі дайындалады халықаралық тәжірибеге сәйкес бүлдіршіндерді жас ерекшеліктеріне сай ойын арқылы оқыту қарастырылып отыр 2026 жылға дейін білім беру саласы түгел цифрланады алдымен ұстаздар мен оқушылардың жеке цифрлы портфолиосы әзірленеді онда мұғалімдердің еңбек жолы ал балалардың балабақшадан бастап мектеп бітіргенге дейінгі жеке мәліметтері жазылады сондай ақ аттестаттар мен дипломдар да qr код арқылы цифрлы форматта беріледі ал оқулықтар түгелімен электронды форматқа ауысады шағын жинақты мектептерде оқитын балалардың қаладағы мектептермен салыстырғанда білім беру сапасы айырмашылығы бар осы мәселені шешу үшін яғни сапаны жоғарылату үшін біз осы шағын жинақты мектептерде онлайн сабақ беру тәсілін енгіземіз жалпы бірінші сыныптан он сыныпқа дейін толық оқулықтар электронды форматта мультимедиа қызық форматқа ауыстырылатын болады толығымен және де жалпы электрондық оқыту жүйелері барлық үш бүтін жеті миллион балаға. Ә